Ләйлә өзі тұратын пәтерін сатуға бел буды. 12 жыл тұрған баспанасын қимаса да жалғыздықтан жабыққан болар. Ауылға, анасының жанына барып тұруды ұйғарды. Оның үстіне бұрынғыдай жас емес еді. Жасы 42-ге толды. Пәтер сатылады деген жарнаманы газетке де, интернетке де, радиоға да берді. Хабарласушылардың көп ақ, бірақ бағасын келісіп, жолығамыз деп шешкен күні неге екені белгісіз, сатып алушы келмей қала береді. Мән-жайды білмек болып, телефон нөміріне хабарласып та береке таппайды. Тұтқанның арғы жағынан гуіл де естілмейді. Бір емес, барлық байланыста осылай. Қызық. Не болса да пәтер сатылмай тұр. Жарнама берген күннен бері 2 апта өтті. Әдеттегінше жұмыстан үйге қарай бет алып бара жатқан еді. Қалта телефоны шыр ете қалды. Бастық шығар деген оймен асығыс қоңырау нөміріне көз тікті. Жоқ, нөмір бөтен. Иә, деді Ләйлә. Сәлеметсіз бе? Иә, мен боламын. Иә, хабарландыру бергенмін. Жарайды. Мен 10 минут үйде боламын. Күте тұрыңыз. Бұл пәтер бойынша хабарласып тұрған кезекті клиент екен. Бәлкім осы жолы сатылып қалар. Жаңа жұмыс орнында күтіп қалды ғой деген оймен асығыс басып үйіне қарай бет алады. Пәтеріне кірген бойда ежелгі әдетінше сәлем қожайын деп аяқ киімін шешіп, әндетіп төргі бөлмеге өтті. Пәтер қожайыны өзі болса дағы осы бір сөзді айтуды әдетке айналдырған. Үйден шығарда да үйіме еге бол деп күбірлейтін де бар. Кейде өзінің осы қылығына іштей күлетін. Жалғыздығым жындететін шығар деп басын шайқап күрсініп те қоятын. Есік қоңырауы шыр ете қалды. Ләйлә үйді реттеп жүрген еді. Есікке қарай асығып жүгірді. Алдымен ауыр бірінші есікті ашып, екінші есіктің кілтін салды. Есік ашылмайды. Кілтін арыда, беріде бұрап, біраз әуреге түсті. Тыста тұрған пәтер көруші де көмектескісі келіп, кеңесін айтты. Кілтіңіз майысқан шығар. Тісі кертілсе солай болып қалады. Суырып, қайта салып көріңізші дейді бейтаныс әйел сыртта тұрып. Ләйләнің әбігерге түскені сонша тіпті терілеп кетті. Ақыры ашылдау есігі құрғыр. Сыртта тұрған келіншек есік ашыла сала қуанып кетті. Ләйлә болса, ішке кіріңіз дегені сол-ақ еді, әлгі келіншек табалдырықтан аттай сала мелшиіп тұрып қалды. Екі көз алақандай. Түсі боп-боз. Ләйлә оның мына түріне қарап аң-таң болып қалды. Кіріңіз, не болды? Бір жеріңіз ауырып тұр ма? Деген сөзін әлгі келіншек естімеген анық. Үйден атып шығып, қаша жөнелді. Апай, тұра тұрыңыз, сізге не болды? Тоқтаңыз деймін, деген Ләйлә да келіншектің артынан жүгірді. Тысқа шығып еді, әлгі әйел алды-артына қарамай жүгіріп барады. Апай, тоқтаңыз деп артынан қуа жөнелді. Бірақ әлгі келіншек кәлемасын айтып, безілдеп барады. Қуып жете алмаған күйі үйіне қайта оралады. Баспалдақпен көтеріліп келе жатып, есігінің ашық қалған есіне түсті. Жылдан басып келіп еді, есігі жабық тұр. Тұтқадан ұстап тартып еді, әдеттегідей сырт етіп ашылды. Ішке еніп, 2 бөлмені де мұқият қарап шықты. Ешкім жоқ. Қорқатында ештеңе жоқ. Әлгі әйел неге қашты? Неге сақтай көр құдайлап ентігіп барады? Осы сұраққа жауап іздеп, түнімен ұйықтай алмай шықтым. Таңертең жұмысқа жиналып жатып, бір ой сап ете қалды. Үйді молдаға оқыту керек. Осы оймен кешті әрең батырып, жақын маңдағы мешіттің бір молдасына жолығып, жұма күні үйді аластауға келісті. Жұма да жетті. Молда келісілген уақытта келіп, дұғаны оқып, кіреберіс тұста тұмар тағып кетті. Үй сатылатын емес. Ләйлә болса, ауылдан тапқан жұмыс орнынан да қол үзіп қалды. Енді сатылмайтын шығар деген оймен Ләйлә бұл жоспардан да күдерізе бастады. Әдетінше пәтерге кірерде сәлем беріп, шығарда ие болуын сұрап жүр. Жаңа жылдың қарсаңы болатын. Өзі ұнататын еркісіні қонаққа шақырып, дастархан жайды. Қолынан келген барлық тәттіні дайындап, шаштаразға да барып, ең әдемі көйлегін киіп, көңілді жүрді. Сағат 8-де асыға күткен адамы келу керек. Көңіл қосып жатсам, ол қалаған үйде тұрамыз деген ойда бар еді. Оң жақта отырып қалған қыздың бұдан былайғы ойы да, арманы да, мақсаты да отау құрып шаңырақ көтеру еді. Міне, сағат тілі 8-ді соқты. Жүрегі жас қыздарша алып ұшып барады. Есік қоңырауы басылды. Сыпайы ғана есікті ашты. Іште есігім ашылмай қалмаса екен деп абыржып та қояды. Кілтісі 2 бұралып ашылды. Ішке енген ер азаматтың қолында бір құшақ гүлі бар.
Төргі бөлмеге өтіп, дастархан басына жайғасты. Ләйлә ас бөлмеге өтіп, шай дайындамақ болды. Асханада әндетіп, анасы дайындайтындай қою қара сүтті шайды баптап жүр. Менің шайым ерекше. Бір кеседен кейін бас тарта алмайсыз деп, қонақ бөлмеге кірген Ләйлә кесесін ұсынғаны сол еді. Әлгі кісі мелшиіп, мұның бетіне қарап қалды. Қолына ұсынған кесесі дастархан үстіне түсіп кетті. Бірақ ол оны елейтін емес. Ләйләнің артқысына қарап қатып қалды. Бір уақытта орнынан ұшып тұрды да сыртқа қарай тұра жүгірді. Тіпті сыртқы киіміне де қараған жоқ. Ләйлә шықпады. Есіктің бергі жағында қалып қойды. Есік болса қатты екпінмен тарс етіп жабылды. Мүлгіген тыныштық. Кіреберіс тұста тұрған бойы айналасын үрейлі көзімен сүзіп шықты. Ешкімде, ештеңе де жоқ. Таң атты. Ұнаттым деген еркегіне қайта қоңырау шалды. Тұтқасын көтермейді. Арада сан сұрақтармен үрейленіп, үрпейіп жүрген Ләйләға да әлгі азаматтың өз қоңырау шалды. Айтуынша, сол кеште Ләйләнің артқы тұсында бет-әлпеті жоқ. Зіңгетте ер азамат тұрыпты. Екі қолын көтеріп, Ләйләнің иығын қысып, басын шайқайды. Осыны айтқан ол не сенерін, не сенбесін білмейді. Сенбейін десе, Калимаға тіл келтіре қаша жөнелген баяғы бейтаныс әйел есінде. Бірақ ол адам ешқашан залалын тигізген емес қой. Неге өзінің көзіне көрінбейді? Молдалардан кеңес алып, үйді тағы да бір рет аластайды. Сынамақ болып, үйіне бірнеше қонақ шақырды. Бірі үйге кірмей жатып үркіп қашады. Бірі жайғасып отырып, әңгіме барысында екі көзі тостағандай болып, тілі қата алмай есікке тұра ұмтылады. Ләйлә бұған үрейленіп те қалды. Тіпті кейде онымен сөйлеседі де. Өзіне зияны тимегендіктен үй егесімен бірге тұрып жатыр. Бұрынғысынша сәлем беріп, сыртқа шығарда ие болуын өтінеді. Ләйләға анасы да келмейтін болды. Оның да көзіне бейтаныс ер кісі көрініп, үйден кетуін өтініпті. Автор Жазира Бекен. Назарларыңызға көп рахмет. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.